Еліміздегі жең ұшынан жалғасқан жемқорлықты жою үшін не істеу керек? 2015-2025 жылдарға арналған сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл бағдарламасында кәсіпкерлер мүддесі қаншалықты қорғалған? Бизнес жүргізуді қалай жеңілдетуге болады? Осы және өзге де мәселелер бүгін ұлттық кәсіпкерлер палатасы мен Нұр Отан партиясының бірлескен отырысында талқыланды. Тақырыпты Гүлмайра Қуатбайқызы тарқатады. Гүлнар Өтепова Қазақстанда төл бизнесінің ашу оңай шару емес дейді. Талай қиындықтар мен сансыз тексерулерге қарамастан оның медициналық орталыға Астанамен бірге өркендеп қанатын кеңге жаюда. Президент объявил о моратории. Елбасы моратория жариялағанда кәсіпкерлердің қуанышында шек болмады. Себебі моратория кез келген бизнестің тамырына қан жүгіртетін оң бастама. Сондай-ақ соңғы 2 жылда лицензия электронды түрде берілетін болды. Бұл жең ұшынан жалғасқан жемқорлықтың алдын алуға негіз болмақ. Қазақстан сыбайлас жемқорлық деректері бойынша 144 елдің арасында 80-ші орында тұр. Әлеуметтік зерттеулер нәтижесінде еліміздің әр үшінші азаматы өмірінде бір рет болса да пара бергендігін мойындаған. Бұл індетпен күресу мақсатында Нұр Отан партиясы биыл шілде айында 2015-2025 жылдарға арналған сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл бағдарламасын дайындаған болатын. Бүгін аталған құжат ұлттық кәсіпкерлер палатасында талқыланды. Сыбайлас жемқорлық тек мемлекет қана емес, тұтас қоғамның проблемасы болғандықтан осы жоба басынан бастап азаматтық қоғам институттарымен, кәсіпкерлердің ұлттық палатасымен бірлесе отырып жасалды. Палатаның ұсынысымен бизнеске қатысты өзекті мәселелер барынша қамтылып отыр. Нәтижесінде ел игілігін көздеген тиянақты құжат дайындалды деп ойлаймын. Более 3000 жалоб. Жыл басынан бері кәсіпкерлерден 3000-нан астам шағым келіп түсті. Олардың көбінде бизнесінің дамуына кедергі келтіріп отырғаны жазылған. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл бағдарламасы кәсіпкерлердің мәселесін шешіп, шағын және орта бизнестің дамуына серпін береді деген сенімдеміз. 2015-2025 жылдарға арналған сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл бағдарламасында әкімшілік кедергілерді жою, 2015 жылдан бастап жоспарлы тексерулерді алып тастау, толықтай электронды жүйеге көшу және өзге де жеңілдіктер қарастырылған. Ұлттық кәсіпкерлер палатасы мен Нұр Отан партиясының бірлескен отырысында кәсіпкерлер бұл бастамаларды құптап, қосымша ұсыныстар жасады. Біріншіден парламенттік бақылауды қалыптастыру, екіншіден ол ақпараттық насихаттау жұмыстарын шараның өткеннен кейін емес, бастапқы кезде қоғамның осындай дертіне жеркенішті мінезіне қалыптастыру үшін. Үшінші, мемлекеттік сатып алу және өзге де заңнамаларды жетілдіру. 2015-2025 жылдарға арналған сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл бағдарламасы бұған дейін де бірнеше мәрте қоғам, партия және сарапшылар тарапынан талқыланған. 2 айда 900-ге жуық ұсыныс келіп түскен. Нәтижесінде бағдарлама нобайының 40% өзгертілді және оны жүзеге асыру үшін 9 заң жобасына түзетулер енгізілмек. Басты мақсат кәсіпкерлер мүддесін қорғап, бизнестің дамуына жол ашу. Гүлмайра Қуатбайқызы, Айдос Меделбек.